Ассаламу алейкум, қадырменді көрермендер. Назарларыңызда Зескулов Номад шопасы. Бүгінгі шығарылымды әсем әнмен бастауды жөн көрдім. Себебі бүгін мен ұйғыр халқының мәдениетімен, өнерімен жақынырақ таныспақшымын. Сіздерге орындаған әнім ұнат деген ойдамын. Біліп қойдыңыздар ма? Я, бұл әнді орындаған мен емес. Әсем әнді сіздердің құрметтеріңізге шырқаған ұйғыр халқының мақтаныштары, елімізге танымал дервештер тобы. Ендеше біз бастаймыз. Дәруіштеп, дүниедегі қарбалас тіршілікпен қызықтардан бас тартқан, әлеметтен оқшауланып, оңаша күн көретін адамды айтады. Олар рухани жетілуді мақсат етіп, діни немесе мистикалық ағымға толықтай берілген. Дегенмен қазіргі заман тілімен айтатын болсақ, елгезіп жүретін, діни немесе мәдени жетілуді жөн көретін, әрі өз білгенімен бөлісетін, былайша айтқанда әлеметті алға жетелейтін дәруіштер немесе дуана, сопы деп те аталуы мүмкін. Дәл осындай мәдени насихаттау жолын таңдап, ел кезіп, жер-жерді шарлап, өнерлерімен сусындатып келе жатқан дәруіштер дервиши тобы. Дервиши тобы алғаш 1999 жылы құрылған болатын. Оның негізін салушылар Әділ Жамбакиев, Азиз Масимов, Дилмурат Бахаров және Раймжан Хамраев. Топтың алғашқы сахнаға шығуы Азия Даусы халықаралық фестивалінде бастау алды. Аталмыш фестиваль топ қоржының үздік ән өңдеуші дипломымен жылдың үздік әні деген марапатпен толықтырды. Мәдени қызмет жолында дервиши тобы 5 альбом шығарып, көптеген бейнебаян түсіріп, бүкіл Қазақстанды кезіп, әрі қарай Түркия, Әзербайжан, Үндістан, Қырғызстан, Өзбекстан, Венгрия, Болгария, Таиланд елдерінде өнерлерін паш етті. Кейін топ құрамында өзгерістер болды. Ол жайында алда білетін боласыздар. Айтқанымдай, дервиши тобы нағыз дәруіштердің өмірлік ұстанымын қолданушылар десе де болады. Олар құрылған сәттен бастап халық музыкасын насихаттап келеді. Қадірменді көрермендер, менің қасымда дервиштер тобының негізін қалаушысы және сол топтың солисті Дилмурат Мырза. Дилмурат Мырза, ассалауму алейкум. Уалейкум ассалам. Сұхбат беруге уақыт бөлгеніңізге мыңда бір рахмет. Сіздерге де рахмет. Дервиштер тобының негізгі мақсаты қандай сонда? Дервиши тобының мақсаты, во-первых, вообще, если честно, это очень хороший вопрос. Дервиш тобының мақсаты. Шынымды айтсам, бұл өзі жақсы сұрақ екен. Отлично. Өзімнен бастап айтатын болсам, топ басшысы, сазгер, ән өңдеуші ретінде жаратқанға маған осындай дарын берген үшін тағдырыма ризамын. Енді осы өнерімді әрі қарай жетілдіріп, қалай дамытсам болады деген ойлар жиі мазалайтын. Саған егер ерекше дарын берген болса, оның барлығы тектен тек емес. Сен сол Құдайдың берген дарынын жеке басыңа ғана емес, елге де пайдасы тиетінде етуің қажет. И поэтому наша цель группы Дервиши в первую очередь Мы за собой несем добро. Сондықтан да біздің дәруіштер тобының да негізгі мақсаттарының бірі айналаға жақсылық тарату болып табылады. Әндерімізде достықты, тату болуды, ең бастысы бір-бірімізді тыңдай білуге, тыңдата білуге үндейміз. Дилмурат аға, тағы бір сұрақ, мынандай композитор, сазгер ретінде, музыкант ретінде сіздің ойыңызды білгім келеді.
ұйғыр халқының әндерінің қандай ерекшеліктері бар? Өзге ұлттармен салыстырғанда. Гармониясында, тақтыларында бәлкі. Ну, во-первых, ұйғырская музыка, она сама... Жалпы, ұйғыр халқының музыкасы өте бай. Ұйғыр музыка әлемінің бастауы мен негізі мұқама болып табылады. Бұл тұнып тұрған байлық пен тарих. Это целое, скажем, такой клондайк. Это целая история, которая вот мы и я вот сам для себя даже вот слушаю мухамы народные. Там мен өзім мухамаларды жиі тыңдаймын. Бір мухама бір сағаттық ұзақтықты қамтиды. Бұл шығарманың ең көлемді формаларының бірі. Әрине, ұйғыр халқының музыкасы біріншіден көркемділігімен, кейін мелизматикамен, биімен, ұлттық аспаптармен ерекшеленеді. Мелизматика, танцы, наличие народных инструментов. Иә, дервиштер тобының ерекшелігі де осында. Өз әндерімен музыкасын орындау барысында ұлттық аспаптармен сүймелдеп, сол арқылы ұйғыр халқының өзіндік колоритімен тыңдарманға жеткізеді. Сұхбат барысында да негізгі мақсаттарының бірі ұлттық нақышты сақтап, ұрпаққа мирас ету екенін кейіпкеріміз айта кеткен болатын. Ендеше бұл топтың басқа топтардан тағы бір ерекшелігі осында. Сұхбатымызды әрі қарай топтың өзге мүшелерінің әңгімесімен жалғастырамыз. Раймаға, сізбен сұхбатымызды бастайық. Енді дервиштер тобының өзгелерден ерекшелігі сіздер әрдайымда өз әуендеріңізге ежелден сақталған ұйғыр халқының ұлттық аспаптарын қолданасыздар. Осыдан бір сұрақ туындайды, сіздер үшін сол ұлттық аспаптардың рөлі қандай? Очень хороший вопрос, конечно. Изначально как бы... Өте жақсы сұрақ әрине. Тобымызды құрған кезде басынан осы ой болған. Яғни ұлттық аспаптармен сүймелдеу арқылы тыңдарманға жаңаша түрде әндерді жеткізу. Өскелең ұрпақтың өз тамырының бастауын қайдан алатынын ұлттық аспаптары жайында біліп өсу үшін. Знали о своих корнях, о своих национальных инструментах и вот этот изначально мы... Содан біз алғашқыда әндерімізге әртүрлі ұлттық аспаптарымызды қосып бастадық. Қазіргі таңға дейін осы ұстаным тобымыздың негізі болып табылады. Сіз жақында бір арнайы ғаламтор желісінде сайт ашқан екенсіз, иә? Бұл сайттың ішінде ұйғыр халқының жаңағы әртістері болсын, әншілері болсын, музыканттары болсын, солардың барлығын бас қосылатын мекен екен. Жалпы сол ашқан сайтыңыздың мақсаты неде? Бұл сайт «Парваз» деп аталатын ұйғыр және қазақ орындаушыларының қоғамдастығы десек болады. Жалпы сайт 2012 жылы ашылды. Бұл жұмыс жасап жатқанына 8 жыл болды. Бұл жерде менің көптеген архив материалдарым бар. Бұрындары түсірілімен де айналысқанмын. Сонымен бірге дыбыс жазу орталығында қазақ және ұйғыр орындаушыларына лицензиясы бар музыка жазғаным да бар. Сол кезде осындай ой келген болатын. Осы сайт арқылы өскелең ұрпаққа білім, ілім ретінде мұра қалдыру. Чтобы следующее поколение... Әрине, бұл оңай жұмыс емес, бірақ бұл дәруіштер тобының ортақ бір пайдалы ісі деп білуге болады. Кропотливый труд, это, я считаю, общий наш труд, группы дервишей. Дилмұрат Райым ағамыздың әңгімелерінен соң дәруіштер тобы жайында көп деген мәлімет алып, аталмыш топтың өзіндік атмосферасына енгендей болдым. Құрметті достар, менің қасымда дервиштер тобының мүшелері Назым және Руслан Мырза. Олар ұйғыр халқының ұлттық даф және раваф аспаптарын толық меңгерген азаматтар. Әрине, ұйғыр халқының ұлттық аспаптары болғаннан соң мен олардың шығу тарихын өзге де мағлұматтарды толықтай білгім келді. Енді Назым Мырза, әңгімемізді осы даф аспабынан бастасақ, бұл ұрмал аспап қатарына жатады, иә? Неден жасалынады? Бұл дап аспап әрине ағаштан жасалады. Виноград ағаш, жүзім. Бұған тер тартылады. Терінің терісі. Сиырдың терісі. Сиырдың терісін тартамыз. Бір-екі күн чалынбайды бұл.
құрады әрине клей ұстау үшін и темірлер асылады. Звучание. Табиғаттың дыбыстарын беретін секілді. Иә. Табиғаттың несі. Әрине қыздырамыз бұны. Қыздырмай ойнаса да болады. Қыздырғанда звук осылай шығады. Анық шығады. Ал қыздырмасаңыз? Қыздырмасаң анық шығады, но басқаша дауыс береді. Енді ұрмал аспаптан шекті аспапқа ауыссақ. Руслан Мырза, бұл аспаптың атауы равап. Ендіше толықтай айта кетсеңіз, қандай аспап, не үшін қолданылады, қалай қолданылады? Бұл өзі 5 шекті аспап, равап деп айтылады. Бізде ұйғырларда көп қолданылады. Негізі осы би билейтін әндерде көп қолданылады. Бұл аспапты тут ағашынан жасалады, тут ағашын. Бұл ағашты көп жылдар бойы құртады. Жақсы кепкенде содан кейін ол аспап жасайды. Негізі басында мына пернелері терден жасалған. Бұрын раваптарды қарасаңыз, пернелері терден жасалған. Қазіргі заманға лайықтап мынаған латун пернелерін қалаған. И темір. Сән үшін, е? Сән үшін, дауыс кішкене жіңішке болып шығады да. Темірдің кішкене дауысы болып шығады. А бұрынғы аспаптардың дауысы кішкене қоңырлау, жұмсақ шығатын еді. Ал сіздің аспабыңыз ненің терісіне жасалынады? Негізі раваптың терісі балықтан да жасайды. Балықтан? Иә, балықтың терісін жасайды. Одан кейін жыланның терісін жасайды. Одан кейін мен бұқаның жүрегін пернесі болады. Жіңішке сонда перне, сонда жасайды. Одан кейін ешкінің терісін жасайды. Ал олардың айырмашылығы бола ма бір-біріне? Болады. Негізі тері қанша жіңішке болса, дауыс жақсы шығады. Өз басым бұл көне аспаптардың дыбысына ғашық болдым. Әсем сызылған шекті және ұрмалы аспаптың пернелерінен төгілген музыканың рухы бойыма күш бергендей болды. Өте әсерлі дыбысты сіздерге де жеткізе білдік деген ойдамын. Әсем әуенді ырғақты рабап пен таптың дыбыстары құлағымнан кетер емес. Шынымды айтсам, Назым мен Руслан Мырзалардың сүймелдеуімен ойнаған музыкаға би-билегім келгені соншалық, өз-өзімді камера алдында барымша ұстадым. Бұл ойым жүзеге аспағанымен өкінуге ерте. Өйткені осындай ырғақты музыкадан соң билемей кету мүмкін емес. Дәл қазір Дереуіштер тобына рахметімді айтып, Таджиниса ұлттық би ансамблімен сіздерді таныстыруға асықпын. Олай болса, келесі бағытымызға бет алдым. Локтевую часть держим, а мы так ставим ее на подушечку стопы, пяточку, пожалуйста. Давай, молодец, хорошо, Даяна. Статуэточки фарфоровые, стоим такие красивые, да, Саида? Вот так, хорошо. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Вот, молодцы, молодцы. Молодцы. Отлично. Ассаламу алейкум. Ассалам. Қош кәпсіз. Рахмет. Таджинисан ансамбль дұрыс таптым ба? Дұрыс. Тамаша. Мен сіздің ансамбль туралы көп естіген едім. Бірақ 10 мәрте естігеннен гөрі 1 мәрте көрген жақсы дейді. Мен ұйғыр халқының ұлттық билерімен жақынырақ танысқым келеді. Сондықтан да сіздерге қонаққа келдім. Отлично. Керемет, менімен жүріңіз. Сізге бейіміз жайында айтып берейін. Рахмет. Бей өнері тілсіз өнер. Оны көзбен көріп, іштей түсіну керек. Оның айтар философиялық мағынасы бай. Әр би қысқа спектакль. Жүректегі ойды қимылмен, іс-әрекетпен жеткізу үлкен өнер. Биде қолдың, саусақтың, буынның, дененің әр қимылы пәлсапа. Таджиниса тобын 25 жыл бұрын әпкелі сіңілі Мұқадас пен Гүлбахар Қасымовалар құрған. Мұқадас ансамбльдің ұйымдастыру жұмыстарымен айналысса, Гүлбахар кәсіби биші ретінде топтың ұстазы.
Дәжнеса би тобының басты мақсаты ұйғыр халқының би өнерін жандандыру. Және ұрпақтан ұрпаққа осы көне түркі елдің әдет ғұрпын жалғастыру. Гүлбахар ханым, енді кәсіби маман ретінде ұйғыр халқының ұлттық билеріне қандай сипаттама берер едіңіз? Характерная особенность уйгурского танца заключается в национальном колорите. Это мелизм. Мелизм, если, допустим... Уйгур биінің өзіндік ерекшелігінің бірі оның ұлттық нақышында. Дәлірек айтсақ, бұл мелизм. Мелизм, мысалға, көз қозғалысын алатын болсақ, айналдырған кезде жай айналдырып қоймай, саусақпен жоғары жұмсақ жасалатын қозғалыс. Мелизм мысалы көзғараста да болады. Көзімізді бидің барысында жай ғана көтеруге болады. Ал одан өзге басымызды жоғары көтеріп, сәл көзғарасымызды өзгертсек, мелизмді көре аламыз. Ал ұйғыр халқының ұлттық билерінің шығу тарихына тоқтала кетсеңіз. Уйгурский танец уходит корнями своими в древность. Еще зарожденный в эпоху шаманизма, он проходит... Уйгур бие тарихының тамыры тереңде жатыр. Шаманизм дәуірінде бастауын алып, кейін буддизм, манихейлік, христиан, ислам діндерінің ықпалынан өткен. Яғни осы діндердің барлығы уйгур халқының музыкалық және би өнерінің дамуына өзіндік іздерін қалдырған. Гүлбахар Исламжанқызы Қазақстан Республикасының халық әртісі. Өмірін сахнаға арнағанына 40 жыл болған екен. Соның жартысынан көбін ұстаздыққа арнаған Гүлбахар тәжениса тобында бірнеше биші ұрпақты түлетті. Алғашқыда бұл ансамбль биші Гүлшанақтар деп аталған. Себебі ең бірінші топқа тек кішкентай бүлдіршіндер жиналыпты. Олар есейгеннен кейінде өнер ұясын тастамай осы топта билеуді жалғастырған. Сөйтіп, кішкентай биші Гүлшанақтар тәжениса болыпты. Ал олардың орнына қайтадан кішкентай бүлдіршіндер келген. Бағдарламаның қалыптасқан дәстүріне сай өз ісінің шеберлерінен сабақ алып кетпесек болмас. Би үйрену мен үшін осы уақытқа дейін қиын болған емес. Мүмкін бұл өнерге икемділігінің болғанында шығар. Алайда қазіргі үйренетін би түрі басқалардан өзгеше. Маған сәттілік тілеп қойсаңыздар болады. Қадірменді көрермендер, хореограф Сәнам ханым қазір маған пиаламен қалай билеу керектігін үйрететін болады. Әрине, бірден билеп кетем деп айталмаймын. Бірақ ең болмағанда осы кеселерді басыма қойып үйренсем, ол да мен үшін үлкен тәжірибе. Ендеше, Сәнім ханым, неден бастаймыз? Ең алдымен бізге денені тік ұстау керек, басты көтеру керек, басы былай түсуге болмайды. Содан кейін ғана басымызға ақырын алып келеміз де, басымыздың дәл ортасына қоямыз. Ортасына қойып болған соң, ақырындап қолымызды түсіреміз. Ең алдымен осылай тұрып үйрену керек. Содан кейін, кішкене үйреніп осыған бекітіп алғандан кейін, сәл ғана алдына жылжаймыз, артқа жылжаймыз, онда кішкене ары-бері жүруін үйренеміз. Одан кейін басқа әрекеттерді үйренеміз. Сізге қарасам, сіздің басыңыздың төбесінде пиала арналған магнит бар сияқты кәдімгідей. Магнит ештеңке жоқ бізде. Ендеше көрейік. Көріңіз. Тіке тұрамыз. Денені тік ұстау керек. Мүрелер төмен қарау керек. Басымызды иығы бәрі көтеріліп болу керек. Енді ақырын қолымызды көтеріп, басымыздың дәл ортасына, жоқ, басымызды түсірмейміз. Басты түсірмейміз. Бісмілла. Қорқпаңыз. Сындырып алсам, ренжімейсіз ба? Ренжімейміз. Енді ақырын қолыңызды жібере салыңыз. Қолыңызды енді екі шетке ашыңыз. Бүреңізді түсіріңіз. Осылай бір 5-10 минуттай тұру керек алдымен. 5-10 минут? Иә. 5-10 минут тұрып, сосын әрі қарай кішкене жылжуға бастаймыз. Енді басыңызды оңға соңға бұрасыңыз. Әзірге тұра-тұрайыншы осылай. Құрметті көрермендер. Қалай екен? Жүрегім тоқта қала жаздады. Ештеңе етпейді. Тағы да бір мәрте көрейік.
Енді қазір мен сіз 5 минуттай тұрдыңыз, енді басыңызды оң жаққа, сол жаққа бұрап көріңізші, қалай екен, қалай сезінесіз? Ой, болды. Ақырын түсіп кетпесін. Бұл биді әп-сәтті үйрену расымен де өте қиын екен. Дегенмен де 5 минут басымда ұстай алдым, е? Ұстайсыз. Оның өзі бір үлкен... Жетістік, е? Жетістік сияқты. Мұны қараңыздар, емін еркін қазір қой алам. Басымды бұрып көрейін. Тура ұстау керек басты. Тура ұстауға тұрысып жатырмын. Е? Мен тіптен енді цирққа барып өнер көрсетсем де болатын сияқты. Болат әрине. Бір-екі-үш күн осылай жүріп нетсеңіз, уже билейді үйренесізді. Жүріп көрейін бе? Жүріп көріңіз. Ақырын, ақырын. Іштен кетпейді. Келесі шығарылымда мен бұл биді міндетті түрде үйренетін боламын. Ұйғыр костюмдерінің әдемілігі мен ерекшелігін айтпасақ та болады. Сол себепті көзбен көргеніміз жөн. Кез келген ұлттық бидің сәнін ашатын ол әрине би костюмы. Ол туралы бізге толығырақ қазір Фарида ханым айтып береді. Ендеше Фарида ханым, сөз кезегі өзіңізде. Қандай да бір биге костюм қалай тігіледі? Мы вначале изучаем этот танец. Какого района? Алдымен биді бастан аяқ меңгеріп аламыз. Әр жердің ерекшелігіне сүйене отырып, матасын таңдап, стилі мен үлгісін ойластырып, іске кірісеміз. И фасоном этого костюма. Это вот хутанский костюм. Он более... Мысалы бұл хутан костюмы. Ол өзгелерден нәзік болып келеді. Және қыздың әйел адамның әдемілігін айқын көрсетеді. Онымен қоса орамалы да бар. Иногда уйгуры прикрывают лицо. Уйгур халқының қыздары кей кезде жүздерін жасырып жүрген. Біздің әйелдеріміз еш қашан толықтай жамылып кейінбеген. Показывая свою скромность, только часть лица. Илийский костюм. Тут тоже, естественно, подчеркивается красота. Ле костюмы. Бұл жерде де қыздың табиғи сұлулығын ашықтай түседі. Оның ерекшелігі де осында. Сонымен қатар, көйлектің етегі кең болып келеді. Ал жеңінің кеңдігі алдындағы көйлектен әлдеқайда тар болады. Себебі бұл костюм қолдың әсем қимыл қозғалысын анық көрсетуі керек. Кашгарский костюм. Через Кашгар проходил шелковый путь. Ал бұл Қашғар костюмы. Бұрынғы заманда Қашғар арқылы Ұлы Жібек жолы өткен болатын. Сонда да Қашғар костюмдері алуан түрлі түстерімен және... Хан атлас жібек матадан тігілуімен ерекшеленеді. Келесі тағы көздің жауын алар дүние бұл бастарындағы тәш. Бұл хан ордасы болған соң тәш кию бишілерге міндетке айналғандай. Тәждер бөлекте тақиямен бірге қосылып та жасалуы мүмкін. Қашғар костюмінің өзгешілігі осында. Дулан халқы өте рухты жауынгер халық. Сондықтан олардың киетін киімдері де жауынгерлік киім іспетті сыртынан суық көрінеді. Әйел адамда, ер адамда жауынгерлер. Қимыл кезінде бұл жердегі шапан екі жаққа желбірейді. Етектері айтқанымдай барлығынан да кен. Түстің реңкіне келетін болсақ, өздеріңіз көріп отырғаныңыздай көбіне қоңыр. Күрем түстер пайдаланылады. Сглаженные тона. Не яркие, а более там... Биші қыздар осындай биік бас киімдер киеді. Оның сыртынан міндетті түрде орамал байлайды. Бұл да жауынгерліктің нышаны. Дуландықтардың ерекшелігімен де таныс болдыңыздар. Не деген керемет костюмдер десеңізші. Фарида ханымның қолынан шыққан дүниелер
сахна төрінде де көрермен көзінің жауын алатыны сөзсіз. Жалпы ансамбльдің құрамында еңбекқор, ісіне адал жандардың жиналуы менің ойымша міндетті түрде жетістіктермен жеңіске жетелейді. Ансамбльдің жеткен жетістіктері барлық команданың орта қуанышымен биікке жетер жолындағы талпынысы. Адам баласына өнерді насихаттап, оны үйретіп, бойындағы талантын жарыққа шығару үшін қайратты мінез, шыдамдылық, ең бастысы өнерге деген шексіз махаббат керек. Ал бұл қасиеттердің барлығы біздің кейіпкерлеріміздің бойында бар. Соның арқасында Таджиниса ансамблінің мүшелері биік белестерді бағындырып келеді. Аталмыш ансамблдің бір ерекшелігі олардың өзіндік репертуарлары толықтай жасалған. Қазірдің өзінде Түркия, Франция, Ресей, Болгария, Греция, Португалия сынды елдерде өнер көрсетіп, жүлделі орындарды иеленген. Өнер апалы-сіңілі Мұқадас пен Гүлбахардың қанында бар. Өйткені олардың өз ісіне деген махаббаттары мүлдем бөлек. Я родилась и воспитывалась в уникальной семье. Біз өнерлі отбасында дүниеге келіп, тәрбиеленген соң, өнер жағынан ата-анамыз өсіп жетілуімізге көп еңбек етті. Сценарист, драматург. Папа собрал уникальную коллекцию уйгурских орнаментов. Самка художник. Әкеміз Исламжан Қасыми ою өрнектер жинағын жасап, өзі түзетіп, әрбір ойыдың сипаттамасын жазып, алғаш кітап шығарған болатын. Анамыз театрда актрисы және суретші қызметін атқарған. Үлкен ағамыз музыкант, ініміз суретші. Театра была художником, гримером. Ну сейчас вот, как говорят, визажист, стилист, да, вот естественно, это все отразилось на. Ал сіңілім Гүлбахар Исламжан қызына келетін болсақ, бұл кісі керемет балетмейстер десем артық болмас. Оған дәлел құрылған екі бірдей ансамблі. Онымен қоса бүгінгі күнге дейін екеуін бірдей жетілдіріп дамытып келеді. Өз ойындағы қойылымдарына өмір беріп барынша жүзеге асырып жатыр. Два ансамбля, которые она создала, которыми она руководит, которых она осуществляет постановки, все свои постановочные идеи. Вот. Ну и все те костюмы, которые... Ал бишілермен орындаушыларымызға тігілетін костюмдердің эскиздерін әкеміздің нұсқаулығымен жасаған болатынбыз. Развитие всех идей, которые подбрасывал нам, показывал, подсказывал нам наш папа. Құлақтан кіріп бойдалар әсем әнмен тәтті күй демекші. Бойыма ерекше дем берген дәруіштер тобымен танысқаным, ерекше әсерге бөленгенім жадында мәңгі қалар. Дап пен Раваптың әуейін айтсаңыздаршы. Сонымен қатар әннен бөлек бейдіңде түп тарихын зерттеп, оның екпінділігі мен ерекшелігіне, костюмдердің әдемілігіне тәнті болдым. Бұл жолы рухани, мәдени азық алдым десем артық болмас. Бірақ бұл тек басы ғана. Алда мені тағы қандай қызықтар күтіп тұр. Оны The School of Nomad жобасының кезекті шығарылымынан көретін боласыздар.